Ассалаумағалейкум. Бүгін бізде Nexia-ның жалғасы. Моторын жинап бітейін деп қалдық. Қазір бұйырса кремдерін қалай салу керек екенін көрсетеміз. Жалпы распредвалды тартқызып жатқан кезде колен валды кішкене ортаға алып келіп қою керек. Клапан тиіп қалмау үшін. Қазір метк қоятын кезде кішкене айналдырамыз. Алдымен помпаны салып аламыз. Қатты қатырмай қойып қоямыз. Сосын бетіне мына крышканы кигізіп, одан кейін роликтері бар, нәтижелері бар. Мына шкифтердің бәрін ілдіріп болып крем ілдіреміз. Распредвал меткісі бізде мына екеуі бір-біріне қарайды. Сол кезде бізде бензин кіретін жағы басайын деп тұрады. Бірінші поршында. Мына уже басып өткен болады. Глушитель жағы. Астыңғы меткі бізде. Мына жерде меткі бар. Мына ойық жеріне келеді. Көрініп тұр ма? Или поршынды жоғары шығарып көру керек. Сол кезде бізде мына нәтижелдің мынандай екі стрелкасы бар. Осы бір-біріне келу керек. Оның үшін біз помпаны тартамыз қазір. Помпаның негізі спец кілті болады, бірақ бізде жоқ болғасын мынандай кілтті кесіп тастағанбыз. Осыны араға тығып көтереміз. Сол кезде мынау бір-біріне келу керек. Осылай міне. Осылай келтіріп қоямыз да мына жердегі помпаның үш болтын қатырып тастаймыз. Мына жердегі помпаны қатырып бір айналдырып келдік. Меткалардың бәрі орнында тұр. Айтпақшы, кремде стрелка болатын болса, бізде мына стрелка міндетті түрде оң жаққа қарау керек сағат бойынша. Крем ауысқан кезде сосын міндетті түрде роликтерді, нәтижелерді, помпаны ауыстыру керек. Нәтижелі кремдерін ауыстырып, талай машинаның клапаны майысқан. Өйткені мынау сынып кетеді. Сапасы нашар болса сынып кетеді біріншіден. Екіншіден, көп адамдар білмейді. Білсе де әдейі мына помпаны ашпайды екен. Жұмысты көбейтпей, помпаны ашпай, осы жерден кремді тығып, мына нәтижелді мына жерге зорлап салады екен. Мынаның резвасын да жеп қояды. Сосын мына зорлық көрген нәтижелі сынып кетеді. Сол себепті олай істеуге болмайды. Міндетті түрде помпа ашылу керек. Помпамен регулировка жасалады. Бұл бұйырса енді крышкасын жауып машинаға апарып саламыз.